Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Талшын Кезден арнасы. Үшін біздің арнада прям мощный видеоролик шығайын деп жатыр. Енді челлендж түсірейін деп жатырмын. Мен челлендж көптен бері шықпай кетті менің арнамда. Сол үшін достар, енді видеоны бір апта, 2 апта сайын салып жүрген үшін ренжімейсіздер енді. Қолым босамай сондай болып жүр енді, той-пойға барып дегендей. В общем, енді қазір енді рейтингте енді М14 деген оружиемен топ бір алатын боламыз. В общем, сол енді. Енді көріп, лайктарыңызды басып, бағалап кетіңіздер. Ал видеоға кеттік. И в общем, достар, енді біздің видеоролигіміз басталды енді. Енді нашиттерге түсетін боламын. Қазір примерно көрсетемін, қай жерге түсетінімізді. Нашиттерге түсетін боламын. Енді ана пиктің ортасына түсетін болсам, мен М14 таба алмай өліп қалуым мүмкін. Енді ана арқа жақтан шум машиналардың дауысы естіліп жатса, ренжімейсіздер. В общем, енді сол үшін енді достар, енді лайктарыңызды басып, мені қолдап отырыңыздар. Сіздер үшін енді тырысып видеоролик түсіріп жатырмын. В общем, енді қазір топ бір алуға тырысатын боламыз. Енді в общем, енді қазір жайлап осылай түсіп жатырық. Енді качество онша болмай жатса, ренжімейсіздер енді сол. Так енді қазір осы жерге түсіп, енді М14 тауып алсақ, вообще зың болар еді. Бір адам бар біздің қасымызда пока что осылай. Мыналарды ала берейік, оға шейміз. В общем, енді інімнің телефонымен түсіп жатырмын, өзімнің телефонымда қатады енді видео түссем. Ё-моё, мынаны алып қойыппын ғой, ё-моё. Таста жібере салайық бұны енді. Мә, двухсотка жатыр ғой. Енді осындай болып отыр енді видеоролик. Енді ұнап жатса, лайк басып кетіңіздер. Қазір М14 тауып алмасақ, енді өте жалко болады. Так, енді осылай келіп жатырық пока что. Енді сәл-сәл қатулар болып жатса, ренжімейсіздер, в общем, енді. Так. СКС жатыр, ё-моё, СКС ала алмаймын. Мә, ана жерде ХМ8 жатыр екен. Так, ан тоқсан төрт. Мына оқтарды, стенкаларды аламын, в общем, енді. М14 тапсақ, вообще зың, айонский кететін еді. Пупың оғын алып қойыппын, лақтырып жіберемін қазір. Так, в общем, енді М14 тауған кезде қосамын видеоларды, достар, в общем. В общем, достар, енді М14 таптық, енді рукояткасы жоқ енді. Сол үшін енді қазір енді рукояткасын табуға тырысатын болдық. Енді главный М14 таптық енді бізге сол, в общем, енді. Бағана бір өлімнен аман қалған ғой, ё-моё, достар. Эми аккаунт кетті. Так, мына магазиннан тағып алсақ. Оқтармен пытырлатып алайық, в общем, енді. Қазір керек болып қалады бұның бәрі бізге. Так, так, ана жақта атыс кетті бағана, ема, жаман атыс кетті ғой. 2 адам жауып кеткен деді маған бар ғой. Мына жақта рокетка тауып алсақ, вообще зың кетеді. Енді достар, микрофон быжылап жатса, ой, ё-моё, скралып кетті. Енді дұрыстап қою керек еді мына оружиелер алынбайтын қылып, өзің қалаған оружиеңді алатын қылып. Шүлдік рюкзак жатыр екен, ё-моё. Так, мына жерде не жатыр? Рукоятка болғанда айуан кететін еді енді. Қиын болады әйтпесе рукоятка болмаса. Енді қазір адамдар, бір адамдар көрсем, сол бір адамдарды өлтіретін боламын, в общем. Сол енді сол кезде видеоны қосатын боламын. Достар, в общем, мына жақтан маған бір адам атып жатыр енді, енді осы жақтардан атты енді. Ең шыққан енді бір стенканы минус қылып жіберді анау бар ғой. Примерно осы жақтан атты, бірақ точно қай жерде екенін білмеймін. Ана жерде ослепушка лақтырып жатыр. Так, енді бізге оттяжка беру керек, анаған әйтпесе болмайды. Мә, стенка қой. Блин. Ана маған мешать етіп отыр, бар ғой, броням тесіп тастады уже бар ғой. Аптечка қолданбау керек дұрыстап. Енді анадан ұтылып қалсам енді, ё-моё. Так. Енді ананың бізге атыс келгенін күту керек. Оттяжка бере алмайды екен анау. Соғыс жақсы болды енді. Ей, мына тоқтап-тоқтап жатыр, ё-моё. Енді рукоятка болмаған өте өкінішті енді. Мә. Енді граната бар екен, лақтыра салайық. Мә, пинг болады менде. Стенканы алайық. Так. Еще зонадамын мен, ё-моё. Так. Так деп отқан үшін ренжімейсіздер көп. Ана басқа біреу өлтіріп тастады. Прикинь. Артынан өлтіріп тастадым ба, өле қалды. Міне келіп жатыр. Лутать етіп жатқан кезде бұны зажимать етіп тастау керек бізге. Мен білем ба, білмеймін анау, е? Білетін сияқты анау, почти пока достар, мен ана білетін сияқты. Мә, бекер аттым ба деп қалдым. 28 ба мынада? Мә, ана. Ема, ана өлетін еді почти бар ғой. Рукат болмаған қараңдаршы. Мә, оттяжка. Ема. Енді достар, ебать жаман болып кетті мынау. Так, мысқарлар лақтырып тастау керек бізге. Гүлшетел бар еді бағана екен, гүлшетел. Мына іште өшім гүлшетел. Мынаның лутын да тексеріп алайық. Рукатка болмаған жаман енді. Оттяжка жаман кетті басына. Ё. Аптечка болғанын алып алайық. Мынаны алып алайық, көтіміз қорғайды. Так, ой, ё. Не алып кетті? 28 ба? Мына лақтырсақ, кулчакты алайық. 2 кулчак екен мынада достар. Так, енді осындай видео отыр енді. Мына басымыз шлем дұрыс алайық. Так. Все, енді достар, енді тағы бір адамдар көрсек, соларды өлтіретін боламыз, в общем. В общем, достар, енді бізде 5 ақ адам қалды. Енді менде 1 килл енді аз болып тұр енді килл енді. Сол үшін мен қазір енді 1-2 килл жасау керек бізге. Әйтпесе ұят болады мынау, ё-моё. Мен рукатка болмаған соң онша атыса алмай жатырмын. Әйтпесе рукатка болғанда, андай сары күші болғанда енді атысып өлтіретін едім, бір екі адам болсын. Так, енді мына жақта атысып кетті бағана. Осы үйдің ішінде отыра берейік енді, пока что бізде рукатка күші жоқ енді, андай сары күш жоқ, в общем, андай сары күш жоқ бізде. Сол себепті дұрыс атыса алмай жатырмын енді, ё-моё. Так, сәл шетке қарай шығайық. Пока что адамдар жоқ бізде, мына жақтарды көрейік енді. Мына жақта атыс кетіп жатыр, ё-моё. Так, енді 4 мені қоспағанда 3 адам қалыпты енді достар. Ана жақта бір адам бар екен. Енді үшінші адам қаяқта екенін білмеймін енді. Мына жерде бір адам, ана жерде бір адам, тағы бір үшінші адам осы жақтарда жүрген шығар. Мына жақтан сәл көрейік. Ана жерде сияқты менің ойымша бар емес па ше? Мынаны өлтіре аламын ба екен? Өлтіре алмаймын. Ема, достар, көрін. Зажим сила деп осыны айту керек та ше. Так, енді 2 килл менде. 2 адам қалды, ё-моё. Так, енді осы жақтардан шығып қалса көреді ешкім. Бірақ стенка, ё-моё. Зона маған болса ғой, ё-моё. Маған болды зона. Почти мен десем болады енді зонаны. Так, ана жақта атыс кетіп жатқан сияқты бар ғой. Ана жерде бір адам бар, в общем енді. О, тұр екен. Мен зона сода екен ғой. Енді жағына атыса алмаймын ғой анамен. Сәл басын шығарып бір бәле қалса енді өлтіретін едім, в общем, мен ананы. Ана ішіне вообще шықпай тұр бар ғой. Зонаға өйтіп жақындайық сәл. Мә, зона менде емес бар ғой. Бұл менде десем де болады енді сәл болса да енді. Қазір жақындасам өлтіріп тастайды анамен. Бір тағы бір адам күту керек бар ғой бізге, солардың атысқанын күту керек, в общем енді. Мына жақтағы адамды өлтіріп тастадым енді, ана жақта 2 адам қалды по идее, бар емес па? Осы 2 адамның атысқанын пайдалансақ енді бізге топ бір алуға шанс бар. Ема! Так, так, так. Ё-моё, басына кетіп қалған ғой анау. Мә, ё-моё, үш килл жасадым енді күшімен. Енді осындай видео болды, достар. Енді, в общем, енді рукояткасыз, андай күшісіз енді топ 1 алуға тырыстым. Енді үш килл жасадым. Енді соның өзі қандай керемет десем де болады. В общем, енді скинсіз, скинсіз деп қойғанда, рукояткасыз, күшісіз енді үш килл жасадым. В общем, енді нормальный видео деп ойлаймын. Топ 2 алдым. В общем, сол. Енді сіздерге осы видеоролик ұнаса, енді лайк басып, мені қолдап, сөйтіп тіркеліп, менің арнама тіркеліп кетіңіздер. Екі рет оттяжка бердім. В общем, сол. Енді сіздермен бірге мен болған Дачын Kz арнасы. Ал пока, пока, чао.